полицияның қызметкерлері маған қорқытып, маған сообщение жазды, түнде звондайды. Естеріңізде болса, мен Түркістан облысының экс-әкімі Өмірзақ Шүкеевтің қарындасы Ләззат Шүкееваның қудалауына ұшыраған Зағила Рахымбаева жайлы айтқан едім ғой. Түркістан бөлек бір мемлекет сияқты, ол жақта Қазақстанның заңы жүрмей ме деп қалдым ше. Неге десеңіздер, Зағила ханым 2024 жылдың 15 тамызында бас прокуратураға қылмыстық істі прокурорлық протест енгізу туралы ресми өтініш тапсырған. Бірақ сол күннен бастап не болды? 51 күн бойы материалдар бір кабинеттен екіншісіне сурет сияқты тасылып жүрген. Іс Түркістан сотына алынған. Зағила ханым бас прокуратурадағы қабылдауда болып, іс бойынша тіпті сөйлескен. Бірақ нәтиже қандай? Менің еңбекке уақытша жарамсыз парағым ашылмаған, тіркелмеген деп мені жұмыстан босатып жіберді. Маған қылмыстық іс ашты. Менің еңбекке уақытша жарамсыз парағымды полиция қызметкері Қазынашылық департаментінен соттың санкциясыз алып кеткен. Және де алу барысында фото-видео фиксация жасамаған. Мен тапсырған еңбекке жарамсыз парағын алып кетті ма, немесе басқа парақты алып кетті ма, ол белгісіз болып тұр. Үйіме полициялар келді, жұмысқа полициялар келді, менің масқарамды шығарды, көтеріп алып кетеміз деп. Түнгі уақытта кел деп айтады. Оның бәрі мен ішкі істер министрлігіне арызданғанмын. Судья, сен кінәңді мойындасаң, амнистия қолданылады саған деді. Бірақ мен кінәмді не үшін мойындаймын? Егер мен бұзушылық жасамасам, мен мойындамаймын. Өйткені бұл заказной қылмыстық іс екенін жеткіздім. Бүкіл менің доводтарымды как будто айтылмаған сияқты мүлдем талқыланған жоқ. Бұл екі сот бір-біріне қарама-қайшы келіп отыр. Екі соттың шешімі 2 күннің разница 2 күнде шыққан. Осы талаптардың бәрін көрсетіп мен бас прокуратураға жаздым, арыздандым. Бас прокуратураның жеке қабылдауында болдым. Дубаева деген кісінің жеке қабылдауында болдым. Бірақ соттан бүкіл қылмыстық істің материалдарын алған, 51 күн тексерді. Бірақ 51 күн тексеріп, жеке қабылдауда менің қолымда хаттар да бар. Кассацияға кетуге іс қаралып жатыр деді. Бірақ ол істі Түркістанға жіберді. Басқа баппен. Ақылға қонымсыз іс-әрекеттер болып жатыр. Мен 2,5 ай әділдікті күтіп отырмын. Ешқандай әділдік болып жатқан жоқ. Мен бүгін бір нәрсені ашық айтамын. Біз ешкімді айыптап жатқан жоқпыз. Біз тек заңды рәсімдер неге сақталмағанын сұрап отырмыз. Неге тергеу 7 ай бойы мәртебесіз, құқықсыз жүргізілді? Бұл елде азаматтың құқығы вообще бар ма, жоқ па? Сіздер қалай ойлайсыздар? Төменде пікір жазып кетіңіздер және менің парақшама подписка жасап қойыңыздар. Әділдік үшін бірге күресейік. Нэнси есімді блогер қарындасымыз жайлы өткенде айтып едім ғой. Оған бір концерттің ақшасын жеп қойды деген абсурд айып тағылған болатын. Нэнси қолхат жазып берген қаражаттың барлығы Назымға беріледі, және Назым сол ақшаның барлығы қалай жұмсалғандығының барлығын отчетін құзырлы органдарға тапсырады. Но все-таки ол кісілерді ешқандай да қылмыстық жауапкершілікке немесе күдікті ретінде тартпай, олар бостандықта тайраңдап жүр. Бәзбіреулердің айтуынша Нэнси Расул деген азаматпен сыбайлас болып ақшаны жымқырыптымыз. Бірақ ең қызығы, бұл айыптаудың өзіне ең маңызды процедура жасалмаған. Ақшаны санап алған Назым деген қызбен Расулдың очный ставкасы мүлде жоқ. Ал негізгі міндет спонсорлардың есебін тапсыру Назымға жүктелген. 26 және 30 аралығында Назым ешкімге ескертпей өзінің Каспий Голд номерін қойып билет сатады. Біраз билет сатып, қалтасына түскен пайданы қалтасына жымқырады. Соның барлығы ескерілмейді. Ешқандай әділдік жоқ. Оның айтуынша ол отчетін тапсырған. Егер есеп тапсырылған болса, қайда? Неге көрсетілмейді? Ал егер тапсырылмаған болса, онда неге бұл мәселе басқа адамға жабылып жатыр? Ең қарапайым сұрақ. Екі адамның арасында қарама-қайшылық бар болса, неге очный ставка өткізілмеген? Бұл қылмыстық процестің базалық талабы. Нэнси Расулмен сыбайлас болды деген айып дәлелсіз, құр фантазия. Ең алдымен көзбе-көз кездесу өткізіліп, дәлелдер салыстырылып, жауаптар тексерілу керек еді. Бірақ ол да жоқ. Мен осы істің объективті, әділ тексерілуін талап етемін. Кінәлі кім, соны анықтау керек. Ал кінәсіз адамға жала жауып, істі біреуге ысырып қою, бұл тергеу емес, бұл тапсырма орындау.
және несібелі яғни Нэнси осы оқиғаның салдарынан іштегі баласынан айырылды. Бұған кім жауап береді? Және Нэнси ешкімнен қашпайды, ештеңе жасырмайды, бірақ дәлелсіз айыптауды қабылдамайды. Сіздер қалай ойлайсыздар? Бұл жерден жемқорлықтың иісі шығып тұрған жоқ па? Расул деген азаматты ақтап алу үшін Нэнси қарындасымызды козел отпущение жасап отырған жоқ па? Қалай ойлайсыздар? Төменде пікір жазып кетіңіздер және менің парақшама подписка жасап қойыңыздар. Әділдік үшін бірге күресейік. Мына Серікжан Біляшев атты провокатор барлықтарыңыз білесіздер ғой, иә? Енді ол мен үшін провокатор, сіздер үшін батыр ма, тұлға ма, мен ол жағын білмеймін. Сол Серікжан біздің Мейірман Шекеевті ол биліктің адамы, ол сасық есек деп видеода сөйлеп жатыр. Неге десеңіз, кеше күні Мейірман Шекеев мынау қазақтар бар ғой, мынау Қытайдың туын өртеп, Қытайдың президентін суретін өртеп сотталып кеткен. Соларға айтып жатыр да дұрыс емес. Сендер екі елдің қарым-қатынастарын бұзып жатсыздар. Ол 174-ші баппен сізге ешкім көмектеспейді деп жатыр. Сіздерге мынау шетелде отқан Серікжандарың көмектеспейді деп отыр. Шынымен де мен Мейірман ағамен келсем. Ол Серікжан шетелде отырып алып, аузына кейін оттап, неге митингке шықпайсыздар, неге бүйтпейсіздер, неге сөйтпейсіздер, үкімет дым істемейді дейді. Үкімет дым істемейді десең, Серікжан, саған айтып отырмын. Өзің не істеп отырсың? Сен сияқты Мұхтар деген провокатор не істеп отыр? Сендер не бірдеге істеп отырсыңдар ма? Жоқ, дым істеп отқан жоқсыңдар. Сендерге қарағанда Мейірман Шекеев ағамыз неше түрлі анау қазақ тілін қорғап Қазақстанда. Талғардың ісін қарап, басқа да мен деген мықты ешкім алмай жатқан сіздерді сол Руслан Өтепбай екеуі алып жатыр. Ал сендер шетелде отырып аласыңдар да қазақты провокацияға шақырып, тек қана екіге бөлу. Анау деген орыс, мынау деген қазақ, мынау деген оралман деп қаяғын жеп отырасыңдар. Сендер халықтың қамын ойламайсыңдар. Сендерді менің ойымша енді білмеймін. Басқа шет мемлекет провокация салып отыр деп спонсировать етіп отыр ма? Бірақ та қазақтың қамын ойлайтын адамға мүлде ұқсамайсыздар. Бұл менің жеке ойым, халқым. Сіздердің ойларыңыз қандай екенін білмеймін. Және мен өз ойымды сіздерге байламаймын. Өздеріңіз білесіздер. Біреу үшін жақсы адам шығар. Бірақ та бұл жерде мен ол адамды мүлде қолдамай, менің көзқарасым басқа. Негізінде ол қазақтың арасына провокация салмай, жастарға ақыл айтып, былай істеңдер, негізі көтерілсек былай болады десе, может сол кезде халық жақсы көретін бе еді? Ал ол бірдеңе болса, митинг керемет болған кезде сен қаңтарда қаза тапқан жастар бар, отбасылар бар, соларға қол ұшымен көмектестің бе? Жоқ, тек қана сен тілмен ғана сайрадың. Ал сөйлеу басқа, істеу басқа. Сондықтан да Серікжан шетелде отырып ап, аузыңа кеңіңді оттай берме.